Әрі қарай жалғастырамыз. Әскерге денсаулықтары сай жас жігіттердің саны артуда. Қостанайда 17 жасар жасөспірімдер үшін дәстүрлі әскери тіркелу жүріп жатыр. Балалардың бір бөлігі қай жерде әскери міндетін өтегілері келетінін қазірдің өзінде біледі екен. Болашақ әскери қызметкерлермен әріптесім танысып қайтты. Қалалық әскери комиссариаттың дәлізі жас жігіттерге толы. Әскери есепке қою жұмысы аяқталуда. Қаңтардан бері дәрігерлер мен әскери қызметкерлер әскерге шақырылушылардың жарамдылығын, физикалық дайындықтарын тіпті білімдерін тексеруде. Тексерістен өтетін жастардың саны Қостанайда 1000-нан асады. Жас азаматтарды әскери есепке қою жергілікті атқарушы органдармен және әскери басқармамен бірлесіп жүргізіледі. Бұл жыл сайын өтетін шара. Есепке алу кезінде Қазақстан Республикасының қорғаныс күштері министрлігінің оқу орындарына түскісі келетін жастар анықталады, дейді қорғаныс істер басқармасының бөлім басшысы Дархан Тобағұлов. Граждан проводится ежегодно во время приписки. Определяется там лица, которые желают поступить в военно-учебные заведения Министерства обороны Республики Казахстан. Әскери есепке алу жыл сайын 17-ге толған жастар үшін наурызға дейін жүргізіледі. Осы жерде қорғаныс күштерінің түрлеріне бөледі. Денис Дичок алдағы өмірін жоспарлап қойды. Қазір ол нөмірі 5-ші мектепте кадет сыныбында оқиды. Оқуды бітірген соң әуе десант әскеріне түсіп офицерлік өмірді жоспарлаған. Әкем 2 жыл әскерде болды. Жалпы отбасымызда өмірін әскери қызметпен байланыстырған адам жоқ. Мен біріншімін, 16 жастамын. 2002 жылғы туылғандардың барлығын есепке алуға шақырды. Денсаулығым жақсы, футболмен айналысамын, КВН-ға қатысамын, жастар құрамасында ойнаймын, дейді Денис. Нашел 2002 года, вот вызвали на приписку, здоровье, все хорошо, занимаюсь футболом, также активная жизнь у меня в КВН, молодежной сборной играю. Денис басқа жастар секілді әскери қызметке жарамды боп шықты. Кейбіреулеріне жартылай жарамды, яғни емделу қажет деп жазып береді. Денсаулықтарын 8 дәрігерден тұратын комиссия тексереді. Олар стоматологтан бастап психиатрға дейін. Дәрігер Анна Гольдерф қазір балалардың денсаулықтары жақсарып келе жатқанын айтады. Соңғы 20 жылда балалардың денсаулық жағдайлары жақсарды. Есепте тұрғандардың саны азайды. 27 жасқа қарай жігіттер өмірге барынша бейімделеді. Отбасылары бар. Мінез құлықтары тұрақталып жұмысқа тұрады. Балалары пайда болады. Ал жасөспірімдік шақта мінез құлықтары өзгереді, деді психиатр. Алдымен туберкулезбен ауырған ауырмағанын сұраймыз. Ата-аналар да баланың қандай ауруымен ауырғанын жазады. Дәрігер бәрін қарап тексереді, деді фтизиатр Галина Рябакон. Уже начинается семья, начинается работа. В подростковом возрасте часто же поведенческие расстройства. Во-первых, анамнез спрашиваем, болел туберкулезом, не болел туберкулезом. Кроме того, значит, со стороны родителей пишут тоже все, какие заболевания ребенок перенес. И здесь врачи все смотрят и все это учитывают. Сұрақтарға жауап беріп, комиссиядан өткеннен кейін балаларға арнаулы куәлік беріледі. 18 жасқа толған соң әскерге шақырту алады. Әскерге шақырту жылына 2 рет жүргізіледі. Көктемгі шақырту 1-ші наурызда басталады. Биыл Қазақстаннан 16 мың жасты әскерге шақырту жоспарланып отыр. Шаңғыда еңкейген қарттан еңбектеген балаға дейін Таран ауданында шаңғы фестивалі өтті. Қатысушылар ауылдарында іріктеуден өткен болатын. Бұндай жарыстың өткізілуі бұл жерде дәстүрге айналған. Қатарынан 12-ші рет ұйымдастырылып отыр. Бірінші кезеңде үздік нәтижеге қол жеткізгендер Новоильиновкада жиналды. Енді шеберліктерін аудандық деңгейде көрсетуде. Толығырақ әріптесім тарқатады. Спортшыларға шаңғы тебу кезінде аяз бен желге қарсы жүрулеріне тура келді. Шаңғы жарысына 6 түрлі жас шамасы бойынша 400-ден адам қатысты. Тәжірибелі спортшылар адап кеткендей, Таран ауданы дарындарға бай. Жергілікті спорт майталмандары үнемі республикалық және халықаралық жарыстарға қатысады. Бұл жолда лайықты нәтиже көрсетуге тырысты. 2 жыл бойы қатысып келемін. Басында құладым, ренжідім, бірақ қазір жақсы жүріп өттім. Бастысы жеңіс емес қатысу. 23 командадан әрдайым 15-ші болып келдім. Бүгін көңіл-күйім өте жақсы, дейді орта мектеп директорының міндетін атқарушы Рыскүл Есенбай. Не обид. Главное участие. Самый хороший результат какой у вас? 23 из 23 команд, 15-я всегда приезжала. Ну а сегодня впечатление, конечно, очень хорошее. Не ожидала, но справились. Фестивальдің қорытынсы бойынша Таран ауданының құрамасы жасақталады. Олар Қостанайда өтетін облыстық жарыстарға аудан намысын қорғауға барады. Біздің спортшылар жалпы командалық есепте бірнеше жылдан бері жүлделі орындардан көрініп келеді. Өткен жылы Қостанай қаласынан кейін 2-ші болдық. Биылда жақсы нәтиже көрсетеміз деген ойдамыз. 1-ші орын алуға тырысамыз, дейді Таран ауданының дене шынықтыру және спорт бөлімінің басшысы Марс Шыңғырбаев. Первое место. Балаларда ересек шаңғышылардан қалмауға тырысты. Жас спортшылар жеңіске жету үшін трассада өз қашықтықтарын жүріп
өтті. Бүгінгі жүріп өтетін жыл жақсы болды. Жарысқа көп дайындалдым. Маған шаңғы тепкен ұнайды, дейді қатысушылар. К соревнованиям я готовился, вот катался много, ускорялся. Тебе нравятся лыжи? Да. Мне нравится заниматься лыжами. Әрбір команда өздеріне берілген шақырымдарды жүріп өтті. Балалар 4 шақырымды, ересектер 5 шақырымды еңсерді. Біреулер мәре сызығына оңай келсе, басқаларына қиындықпен жетуге тура келді. Шаңғы фестивалі аяқталғаннан кейін мектептің дәлізінде түрлі категорияда спортшыларды тәтті сыйлықтармен, диплом медальдармен марапаттады. Енді әуесқой спортшылар алдағы облыстық жарысқа дайындалады. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүзгенше қош сау болыңыздар.